Елімізде карантин талаптары жеңілдетілет. 28 тамыздан бастап ашық жобасына қатысатын барлық бизнес нысандары демалыс күндері түнгі 12-ге дейін жұмыс істей алады. Бұл тізімде тамақтану орындары да бар. Ал ашық көшбасшылары түнгі 2-ге дейін қызмет көрсете алады. Алайда оған келушілер коронавирусқа қарсы екпе алған болуы шарт. Яғни ашық мобильді қосымшасында жасыл түсті көрсеткендер ғана ғимаратқа кіре алады. Одан бөлек сенбі күндері қоғамдық көліктердің жүруіне де рұқсат берілді. Биылғы жылдың 30 тамызынан бастап жұмыс күндері ашық жобасына қатысатын барлық бизнес объектілерінің жұмыс уақыты 22:00-ден 24:00-ге дейін. Ашық жобасы көшбасшыларының жұмыс уақыты 24:00-ден 02:00-ге дейін ұзартылды. Бұл ретте эпидемиологиялық жағдайды ескере отырып, Алматы қаласында карантин шараларын жеңілдету 4-ші қыркүйектен бастап демалыс күндері ал жұмыс күндері 6-ші қыркүйектен бастап енгізу жоспарланып отыр. Сонымен қатар, педагогтар мен мектеп персоналы вакцина алуды тамыздың аяғына дейін аяқтауы тиіс. Үкімет басшысының орынбасары Ералы Тоғжанов білім саласына жауаптыларға бүгін осындай тапсырма жүктеді. Екпеден бөлек, жаңа оқу жылы басталмас бұрын барлық білім беру ұйымдарында ашық жүйесінің жұмысын қамтамасыз ету қажет, деді ол.